Сәлем баршаңызға, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді көктем мезгілінде жасалынатын көк самса пісіреміз. Негізі өзбек халқында өте әйгілі самса тандырда жасайды. Мен үйде, үй жағдайында духовкада пісіріп көрсетемін. Видеоның соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен қамырын елеп аламыз. Суға тұзды, сұйық майды салып араластырамыз. Ұнды салып, қаттылау кәдімгі өзіміздің мантыге илейтін қамыр сияқты қамыр илеп аламыз. Барлық заттардың мөлшерін видеоның астына жазып қалдыратын боламын. Сол жерден көрсеңіздер болады. Қамырды илеп бетін жауып, жарты сағатқа тындырып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Салмасына мен шпинат қолданамын. 500-600 грамм жуып, тазалап аламыз. 3-4 пиязды да сыртын тазалап, ашып, жуып аламыз. Шпинаттарды майдалап, турап аламыз. Тағда басқа көктем мезгіліндегі көкөністерден араластырып қоссаңыздар болады. Мен тек қана шпинаттан пайдаландым. Пиязды да майдалап турап, шпинаттың үстіне саламыз. Енді дәмдеуштерін қосамыз. Тұз, кориандр, қара бұрыш, паприка қосып, үстінен қызып тұрған майды құйып, жақсылап араластырып аламыз. Қасықпен ыңғайсыз болғандықтан қолмен жақсылап араластырып алдым. Осымен біздің салмамыз дайын. Енді қамырымызды жаюға кірісеміз. Қамырымыз жарты сағат тынып, өте жаюға ыңғайлы болып қалады. Жұқалап, ұнды себе отырып жайып аламыз. Сосын дәл видеодағыдай кесіп аламыз. Самсамыздың үлкен кіші болуы ол өз қалауларыңызша. Мен кішілеу етіп жасадым. Негізі үлкендеу 4 бұрыш етіп кесіп алып, үлкендеу самса жасасаңыздар болады. Дәл осы видеодағыдай кесіп алсаңыздар өте ыңғайлы. Барлығы бір тегіс болып кесіледі. Көз мөлшермен барлығын 4 бұрыш етіп кесіп алдым. Енді самсамызды түюді бастаймыз. Ішіне салмасын салып, осылай 4 бұрышын бірге қосып, бұрыштарын кішкене қайырып отырып түйіп аламыз. Дәл видеодағыдай түйесіздер. Еш жері асты ашылмайды. Барлығын пергамент салынған листке жайғастырып қойып шығамыз. Бетіне еш нәрсе жақпаймыз. Қызып тұрған пеште, 180-200 градуста қызып тұрған пеште 35-40 минут уақытта пісіріп аламыз. Үсті кішкене осылай қызарып шығады. Көлемі кішірейеді. Пештен ала сала үстіне сары май жағып аламыз. Сары май жақсаңыздар осылай жалтырап, иісі, дәмі өте керемет болып шығады. Самсамыз осымен дайын. Кішкене үстіне пакет жауып орап қойсаңыздар, жұмсақ болып шығады. Өте дәмді, дәрумендерге бай, жеңіл самса болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер, ас болсын.